Kazak poeziyasında dara koltaңбасымен айшықталған ақиық ақын Мұхтар Шахановқа Қазақстанның еңбек ері атағы берілді. Үлкен болып қалу үшін ғаламда үлкен арман керек екен адамға деп жырлаған Ардаулға ең жоғары марапат ұлттық құрылтайдың беташар отырысында табысталды. Жыр алыбының құрметке бөленген сәтімен ерен еңбегі туралы келесі сюжетте. Куаныш вальсы қазақ эстрадасының өлмейтін классикасы сөзі Мұхтар Шахановтікі әнінің авторы қазақтың шәмшісі. Әнаға мен жыраға бірлесіп елге талай туынды сыйлады. Екеуі ажырамас дос еді. Бір-бірін аға іні көретін қазақ вальсының королі бақи болғалы биыл 30 жыл. Әнұран авторына Тоқаев еңбек ері атағын енді берді. Ал араға бір күн салып ұлттық құрылтайдың кешегі отырысында еліміздің ең жоғары марапаты Мұхтар Шахановқа да буйырды Ұлытаудың төрінде. Оның шығармашылық еңбегі қандай құрметке де лайықты. Бұл кісі өте шыншыл, адал, ұлжанды адам. Мен бүгін Мұхтар Шахановқа Қазақстанның еңбек ері атағын беру туралы жарлыққа қол қойдым. Еліміздің ең жоғары марапатын ақынға ұлт ұясы Ұлытаудың төрінде тапсырғанды жөн көрдім. Марапаттау рәсімін бастайық. Поэзия шыңымен шектелмей Шаханов тәуелсіздік таңында 10 жыл бойы Қырғызстандағы елші болды. Кейінірек депутат мандатын алып мәжілісте де отырды. Оның өлеңдерін ЮНЕСКО әлемдік поэзияның осы замандық биігі деп таныды. Шаханов 60-тан аса елден 120-ға тарта сыйлық алған. 2002 жылы Эйнштейн атындағы алтын медаль да берілді оған. Алайда ел ішінде бұған дейін бірде бір награда бұйырмаған еді. Ақиық ақынның сіңірген ерен еңбегі көзі тірісінде бағаланып жатқаны әрине қуантады. Шілденің екісі Мұхтар Шаханов 80 жасқа толмақ. Саят Ермек, Атамекен Бизнес.